Сәлеметсіздер ме балалар, бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен 28-ші сабақ жыл санау тақырыбын өтетін боламыз. Бірінші тапсырма, мәтінді оқы, жыл басы. Ертегі. Қазақтың есептерінде жылдан үлкен мүшел дегендер бар. Мүшел 12 жыл болады. Сол жылдардың аттары әр хайуанның аттарына ұқсайды. Мысалы, әуелі жыл мүшелде тышқан, екінші сиыр, онан соң барыс, қоян, ұлу, жылан, жылқы, қой, мешін, тауық, ит және доңыз. Сол жылдарды білетін қазақтарға кісінің қай жылы туғанын айтса, адамның жасын тауып береді. Бұрынғыдан қалған сөздер бойынша сол хайуандар жыл басы болуға дауысталыпты. Сонда жылқы айтыпты: мен адам үстіме мінсе, алысы жақын етемін, менің күшімді көреді, сүтімді ішеді, қылыма шейін арқан жібеседі, адамға менен пайдалы мал жоқ, жыл ағасы мен бола аламын дейді. Түйе айтты: сен адамның жұмысын жасайсың, арпа, сұлы, шөп асайсың, тамағың үшін құл болдың. Міне, мен сен көтере алмайтын ауырды көтеріп, неше айлық алыс жолдарға барамын. Аш болдым деп арпа, сұлы сұрамаймын. Көде болса да көде, жусан болса жусан, не кез келсе соны қорек етіп, табылса су ішіп, табылмаса шөлде де жолға жүре беремін. Жылбасы болу маған лайық дейді. Сиыр айтты: адам егін ексе, менімен егеді, сүтімді ішеді, құрт май алады деп. Қой айтады: мен болмасам, қазақ үйін немен жабар еді? Жүнімді алып киіз істейді, жабағыменен киіз тігеді, арқан жібеседі, сүтімнен құрт май алады дейді. Ит айтты: мен болмасам, сендердің көбіңді не ұрлап, не қасқыр жеп тауысар еді. Сендердің баршаларының мен бақташыңмын. Дұшпан көрінсе үріп, абалап, иеме хабар беремін. Тауық айтты: мен болмасам, кісі ерте тұрып жұмысына бармай ұйықтап қалар еді. Мен таң ертең тұрып шақырып, хабар айтамын, таң атты деп. Көп отырса, жұмысыңнан қаларсың, жатар уақыт болды деп, түн ортасында шақырамын. Кеш болса, тағы шақырамын, мезгіл болды деп дейді. Тышқан не айтарын білмей тұрды да, бір түрлі қолы қойлап, жиылған көпке айтты: бұл таласқанмен еш нәрсе өнбес. Күнді қарап тұралықта кім бұрын көрсе, сол жылбасы болсын дейді. Түйе өзінің бойына сеніп, менен бұрын кім көреді деп, тышқанның сөзін қостап, бәрі қарап тұрады. Біраздан соң тышқан жорғалап, түйенің үстіне шығып, өркешінің басына мініп отырады. Мұнан соң күнді бәрінен бұрын тышқан көріп, хабар беріп, жылбасы болған екен. Түйе бойына сеніп, жылдан құр қалады деген сөз осыдан қалған. Балалар, бұл ертегі балалар сөзі кітабының 100 томдығынан алынған, яғни 73-ші том. Екінші тапсырма, жыл 12 айдың қазақша атауларын ата. Балалар, бірінші тышқан жылы, сиыр жылы, барыс жылы, қоян жылы, ұлу жылы, кейде оны айдағар жылы деп те айтылады. Жылан жылы, жылқы жылы, қой жылы, мешін жылы, бұл мешінді маймыл жылы дейді. Тауық жылы, ит жылы, ең соңғы 12-ші жыл ол доңыз жылы болады. Осы 12 жыл бір айналым болып есептеледі. Содан кейін қайтадан тышқан жылынан басталады. Үшінші тапсырма, мәтіннің негізгі ойына сай келетін нақыл сөздер ойластыр. Балалар, мәтіннің негізгі ойына сай келетін нақыл сөздер: мақтаншақтың сөзі көп, еңбегі жоқ, және де мақтаншақтық бос сөз деп нақыл сөздер ойластырсақ болады екен. Төртінші тапсырма, мәтінге сүйеніп, әр жылды сипаттап айт. Тышқан жылы: есепшіл, ұқыпты, ақылды, айлакер адамдар туады дейді. Бұл жыл еңбек пен молшылықтың бастауы. Ал екінші сиыр жылы: сабырлы, төзімді, еңбекқор, бірбеткей адамдардың жылы. Бұл жылы туғандар берік, сенімді келеді. Үшінші барыс жылы: батыл, қайратты, ержүрек адамдар дүниеге келеді. Бұл жыл ерлік пен тәуекелділіктің жылы.
Төртінші қоян жылы жуас, сыпайы, сабырлы адамдардың жылы. Бұл жылы бейбітшілік пен тыныштық болады деп есептеледі. Ұлу, яғни айдаһар жылы күш қуат пен беделдің белгісі. Бұл жылы туғандар көрген, табысты, беделді болады. Ал жылан жылы терең ойлы, ақылды, сабырлы адамдар туады. Бұл жыл даналық пен байсалдылықтың жылы. Жетінші жылқы жылы еркін, намысшыл, тәуелсіз адамдардың жылы. Бұл жыл қозғалыс пен табысқа толы болады. Сегізінші қой жылы момын, мейірімді, қайырымды адамдардың жылы. Бұл жылы береке мен тыныштық орнайды. Тоғызыншы мешін, яғни маймыл жылы алғыр, тапқыр, ойлы адамдар туады. Бұл жыл зеректік пен жаңашылдықтың жылы. Оныншы тауық жылы еңбекқор, тәртіпті, ұқыпты адамдардың жылы. Бұл жылы нақты істер мен жетістіктер көп болады. Ит жылы адалдық пен әділдіктің жылы. Бұл жылы туғандар сенімді, қамқор келеді. 12-ші доңыз жылы кеңпейілді, сабырлы, қонақжай адамдар туады. Бұл жыл молшылық пен тыныш өмірдің нышаны деп біледі. 5-ші тапсырма. Бөлімнің қалай аталып тұрғанына зер сал. Балалар, бөлім уақыт деп аталады, я? Төмендегі сөздер қатарын толықтырып және түсіндір. Бұл уақыт өлшем бірліктері. Ең көп уақыт ғасыр деп аталады, балалар. Мысалы, ғасыр, жыл, ай, апта, күн, сағат, минут, секунд деп рет-ретімен айтсақ болады екен. 6-шы тапсырма. Ертегі бойынша 5-6 сұрақ құрастырып, жауап беріңдер. Бірінші сұрақ. Жарыста бірінші болып кім келген? Жарыста бірінші болып тышқан жетті, я? Тышқан жылдың басы атанған, я? Екінші сұрақ. Тышқан жарыста қалай алға шыққан? Тышқан түйенің өркешіне мініп алып, ең биікте тұрып алып, күнді бірінші болып көрген. Үшінші. Неліктен түйе жыл санауға кірмей қалған? Түйе ең ірі күшті болғанымен, оны тышқан алдап, аты шықпай қалған. Төртінші. Жылдар қалай аталады? Тышқан, сиыр, барыс, қоян, ұлу, жылан, жылқы, қой, мешін, тауық, ит, доңыз деп аталады. 5-ші сұрақ. Қазақ халқында неше жыл бар? Қазақ халқында 12 жыл бар, я? Осы 12 жыл бір мүшел болып саналады. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.